14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермендер. Асыл арна телеарнасының эфирінде жарты сағат бағдарламасы басталды. Бүгін біздің студиямыздың қадірлі мейманы, тарих ғылымдарының докторы, Евразия университетінің дінтану кафедрасының профессоры Асылбек Изибайыр мырза. Асылбек аға, қош келдіңіз студиямызға. Рахмет. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, аман. Бәрекелді. Өздеріңіз. Шүкір. Аға, осы 21-ші ғасырда адамзат дінге қатысты бір көптеген бір мәселелермен бір бетпе-бет келіп жатыр. Бір әсіресе бір ислам дінін бір жамылғы ретінде пайдаланып, бір тарихқа өзгеріс енгізгісі келетіндер де бір шықты қазіргі кезде. Жалпы ғалым ретінде бір осы процестерді бір күнделікті қадағалап жүретін адам ретінде айтыңызшы, бір өткен ғасырдың, осы 20-ші ғасырдың соңында осындай бір қауіп сезілді ме? Қаншалықты сезілді? Жалпы экстремизм, терроризм, исламға қатысты қылып, біз енді өткен ғасырдың, 20-шы ғасырдың ортасынан бастап айтып келе жатырмыз. Көбінеке мына Ихванул-Муслимин, сон тарапынан шыққан бірнеше ұйымдар болды. Осы ұйымдармен қарастыра отырып, экстремизм, терроризм деген ұйымды кер уақытта исламмен тіркес айтатын болдым. А жалпы енді қазір уақытта қарайтын болсақ, бұл не құбылыс, еге оңында осында құбылыс болды деген сұраққа жауап беретін болсақ. Бұл жерде жалпы қазір уақытта шығыста және жаулау болса, және неоколониализм дейміз, неоколонизмінде және бір қыры, және бір бетперлерінен айтатын болсақ, соны қазір экстремизм мен терроризм мен сонымен күрес деген сылтау ретінде айтатын болдық. Экстремизм, терроризм мен күрес деген сылтаумен кез келген мемлекетке шығыста қазір уақытта көріп жатырмыз, Иракқа, оның алдында Ауғанстанда, одан кейін қазіргі кезде Сирия, Шам өлкесіне қазір әскерлер, шет еліне әскерлер кіріп жатыр. Яғни қазір уақытта исламды бір құбыжық ретінде, исламды бір қорқыныш ретінде көрсету сонда процесі жүріп жатыр. Мен өзімді оны немен байланыстырамын? Жалпы мына 2000 жылдардың басында сондай қарайтын болсақ, қазір уақытта да ол тенденция жүріп жатыр. Европада көптеген даже кейбіреу монастырлар жабылып, оның орнына мешіттер соғылып, мұсылмандардың саны көбеюі сонда процесі жүріп жатты. Бұл әрине аналитиктерді, сол әртүрлі спецслужбаның аналитиктерін оны алаңдатпай қоймады. Оны алаңдатпай қоймаған себептен бұлар қалай тоқтату мәселесін ойластырды деп ойлаймын. Соның бір ауыластыру мәселесі исламның қорқу керек болды. Ислам дегенде ол Аллах Акбар деп өз-өзін жарған адам, сол персебе, образды сіндірді халықтың несіне. Исламофобия дейміз, ол бірінші. Екінші, исламды бұл саясат 18-ші ғасырларда басталды. Исламды ішінен құрту. Исламды ішінен, разрушен ислам изнутри дейді. Бұл саясатты ала қарайтын болсақ, кезінде Ресей империясы пайдаланды. Ресей империясының совет өкіметі пайдаланды. Осы элементті қазір уақытта да пайдаланды жатыр. А қазір уақытта қарайтын болсақ, ат-такфир, ор-хейджері, такфириттер дейміз. Бұдарды неге қарсы? Дәстүрлі система қарсы. Дәстүрлі ислами системасына қарсы бағытталған. Бұған қарсы бағытталды. Бұның негізінде бүкіл исламның негізгі элементтеріне қарсы шықты. Мысалы, ең бірінші алатын болсақ, куфр және амал мәселесін алатын болса болды. Мұсылман қай уақытта мұсылман болады деген мәселені, олардың өзіне радикалды элементін қосып. Екінші сұрақ, мысалы, озор бей жахыл дейді, яғни мұсылманның бір несті, бір себептен өзін ақтап шығуға бола ма деген мәселеде, олар ақтап шығуға болмайды деген мәселені. Тарику сала, яғни намаз оқыман адам кәпір деген. Сондай-сондай күрделі сұрақтарды көтеру арқылы мұсылман қоғамын ішінен бөлі арқылы, сен оқитын мұсылмансың, сен оқымайтын, сен кәпірсің, сен еді, ішіне іріткі салу арқылы осындай элементтерге алып келді. Осында әлі осын сұрайын деп отыр едім. Мысалға, бір тарихқа көз жіберсек, бір ешқашан бір ата мен баланың бір дінге қатысты бір көз қарасы, бір қайшы болғанын біз білмейміз. Бірақ қазір өздеріңіз білесіз, өзіңізді айтып отырсыз, бір ата-анасын болар, басқа да кісілерді бір кәпір деп
жариялай салатында, болмаса бір жан-жарын бір оп-оңай талақ ете салатын дарда бір шықты қазір. Осының бір салдары қандай болмақ? Бір 2-3 ұрпаққа дейін бір жоғалтып алмаймыз ба? Осыда қандай қауіптерді сіз айтар едіңіз? Енді бұл жерде және айтып кеттім ғой. Бұл такфир деген ғой, бұл такфир 3 мәселеде жасайды. Бірінші бұл қазақ ұлтының бола алатын болсақ, оның қазақ ұлтына қарсы, оның тарихына қарсы, оның қазіргі уақытына қарсы, да? Соң қазақтың өзіне қарсы және қазақтың мемлекетіне қарсы салады. Қазақтың өзіне қарсы, яғни сен намаз оқымайсың, сен кәпірсің дейді. Қазақ ұлтына деген кезде бұның дәстүрін, тарихын жоққа шығару арқылы, яғни дәстүрінде бұның бидат болды, не болды, жахилия деп сондай элементтер арқылы тарихты ислами тарих емес деп сырып тастау арқылы және де мемлекетке қарсы ол, яғни мемлекет қазы тарапта ол мұсылмандыққа қарсы, мұсылмандық емес, сондай оған қарсы соғыс жарияламыз деп сондай элементтер арқылы. Сол бұл жерде біздің ең бізге керек нәрсесі біз осы сұраққа байланысты бұл біздің тарихпен және осы қоғам қарсы, иә. Бұл жерде такфир элементі өте сондай не болды, тіпті бұдар тарихын жоққа шығарып сызып тастап. Сол кезде мен бір мысал келтіре аламын. Бір адам 5 такфир баланы алады да, бірге алады да, кинотеатрға болады. Сол кезде «Жау жүрек мың бала» деген кино шыққан болатын Ақтөбе қаласында. Алып барады, өзімен бірге алып барады да, сол киноны көрсету арқылы, сол дәстүрлі нені көрсету арқылы сол кезде 3 бала сол жерде такфир ілімінен қайтады. Яғни біз қазір уақытта мына профилактика не деп айтқан кезде көбінеке біз діни аспектісіне көп бұрып бет бұрып кетеміз. А негізі профилактика осындай фильмдерді насихаттау арқылы, өзіміздің тарихи, таза тарихи, кенесары неген насихаттамаймыз. Еге біз өзіміздің кезіндегі батырларды насихаттамаймыз. Мына қазір түріктер Ертұғырыл шығарып жатыр. Сонда өзінің образдарды шығару арқылы осы дұрыс нәрсені бағыттау арқылы, дұрыс нәрсені көрсету арқылы. Ол біз статистика ретінде айта аламыз, осыншама ролик түсірдік, осыншама ненеттік, осыншама кітап шығардық, бүйттік, сөйттік деп, осыншама аудиториямен жұмыс жасадық деп. Бірақ оның эффектісі болмаса, ол тек қана статистика ретінде болып қалады. А эффект болу ол өзіміздің тарихымызды көрсету арқылы, осыны жеткізу арқылы. А егер бұны біз қастемесек, шынымен ата мен баланың арасында ол көпір одан алы құлайды дейсіз. Аға, сіз бір сұхбатыңызда бір мемлекетпен қатар жеке адамдардың да бір қоғамның бір діни көзқарасын түзеуге әсері аз емес екенін айтқан едіңіз. Дегенмен бір радикализмнен бір ұрпақты бой тарттыру үшін бір өзбек қоғамының үлгісі де бір бізге келіңкіремейтін сияқты, былай қарасаңыз. Жалпы өзбектерде бір ақсақалдар кеңесінің бір рөлі өте зор ғой, өзіңіз білесіз. Бізде бір біз не істей аламыз деген осыдан бір сұрақ туындайды ғой. Бір барлығын бір мемлекеттің мойнына бір жүкті артып қойып та отыра беруге болмайтын шығар. Дұрыс. Сұрағыңыз өте жақсы. Жалпы мына әр адамдар айтады ғой, мына өзбек методын алайық, олар дұрыс істеді, бәрін басып тастады. Бірақ біз бір нәрсені түсінуіміз керек те, біз өзбектің бір методын ғана ала алмаймыз, бүкіл системасын алуымыз керек болды. Яғни кезінде ислам карим кезінде ол жабық мемлекет болса, кейбіреу сарапшылардың несі болса, әртүрлі авторитарды деп нетіп таныған болса, бүкіл соның несін алуымыз керек. Одарда эксперттердің шыға алатын эксперттер болады, шыға алмайтын адамдар болады. Сондай неге бөліміз керек болады, сондай неге көнуіміз керек болады да. А біздің президентіміз өзіңіз білесіз, радикализмге қарсы, яғни диалог религияда айтты, экономикалық диктатқа, рыночный экономиканы айтты, авторитардық системаға, демократияның несін үлгілерін ол. Яғни біз Қазақстан қазір уақытта қандай мемлекет ретінде өзін көрсетіп келе жатыр? Көбінеке бейтарапты, бейбітшіл, демократиялық ұстанымын ұстанған сондай мемлекет ретінде өзімізді ұсынып келе жатырмыз. Осы модельді алғандықтан бізге әрине өзбек методы сол уақытқа жарамайды. Тем более қазіргі қалай алатын болсақ, Мирзоевтің келуімен тіпті кейбіреу істер, діни істер болған нелерде, егер тіпті кейбіреулер егер болады ғой, WhatsApp-тан бірдемені жазып, оның нені етіп, или Facebook-тан поделиться нетіп, байқамай жасап қойғандарды, сол кезінде өзбек мемлекеті іс қозғап жүрді. Соның бәрін қайттан қарастыру арқылы.
кінәлі емес адамдардың бәрін босатуға сондай үкім шығарды. Сол себептен қазір қайтып жатқан кезде ол бізге образец модель ретінде қарастыруға болмайды. Және де өзбек қоғамы ол дәстүрлі қоғам, бұрыннан келе жатқан дәстүрлі қоғам, отырықшы халық қой. Бұдардың ақсақал кенесі, бұдарда махалла, білесіз, махаллаға бөліну, махалланың ішінде өзінің социалдық проблемалары болса, реттеу ішінде. Яғни мынау семья жаманы нашар тұрып жатыр, соның ішінде реттеу, махаллаға бөліну, нету, өзінің ақсақалдар кенесі нелер арқылы реттеу элементі бар. Сол элементтерді, осы элементті алайық десек, мен келісер едім. Осы элемент ақсақалдар кенесі болсын, ақыл кенесі беретін ақсақалдарымыз болсын, не болсын десе, мен екі қолымды көтеріп, өте дұрыс деп айтар едім. Аға, өзіңіз білесіз, мына Сирия мен Иракта бір ислам мемлекеті дегенде құрылым бой көтеріп жатты. Осы жалпы осындай ұйымдарға бір өзінің еркімен барып, сондай соғысқа қатысып жатқандарда бір әлем бойынша бір мыңдап саналады. Адам өз еркімен сондай бір сұйық болашағы жоқ бастамаларға еріп, барып, қатысып, неге бір өзін құрбан етуге дайын? Жалпы осының бір жауабы бар ма Енді бұның жауабы ретінде бір былай қарасаңыз, бір тұрмысы ілгері кеткен бір батыс мемлекеттерінің өзінде де осындай ынталылардың бар екенін байқаймыз ғой. Бұл жерде енді былай ғой, ислам мемлекеті деп бұдар образ ретінде шына бастады, иә, бұл ислам мемлекеті бір образ, келіңіздер, нетіңіздер деп. Сондай не? Бұл енді үлкен сарапшылардың проект қой, бұл мойындауымыз керек, бұл проект. Бағдадидің өзінде де бір талай нәрселер, сұрақтар тұрып жатыр қазір интернетте. Сол себептен ислам мемлекеті образдар сыну арқылы осындай ислам мемлекеті болады. Осындай не қылады? Біз ислам шариғаттарымен өмір сүреміз. Жалған образдар. Жалған образдар арқылы сондай шақыру басталды, да? Осы жерге барып, уже қайтам деген адамдар қайта алмай қалды сол уақытта. Яғни түсініп, ешқандай не жоқ екен. Мысалы, Ауғанстанға барып, джихадқа барамыз деп кезінде, сол жаққа барып, мен бір-екі примерларды білемін, да? Барып, сол жерде түсініп, ешқандай джихад жоқ екен. Не екен, енді қайтам деген кезде, уже қайта алмай қалған уақытта. Сол жақты шыққан кезде, ол 6000 доллар беріп, әрі переправада 6000 доллар беріп, барып, енді қайтам деген кезде, сен қайтуын 12000 доллар деген кезде, ол уже таза коммерциялық бір жол ретінде қалып сұрғы. Сондықтан мен білуімше, осы жаққа ол звандап, ағайындар, маған көмектесіндер демейді ол кезде, қателескенін айтпайды, мойындамайды. Олар не айтады? Ислам жолында фиса билля дейді, яғни маған көмектесіндер, не қылыңдар, ақша жіберіңдер дейді, өстіп ақша жібере бастайды. Көп деген адамдар осы салдарынан финансирование экстремизм терроризмге түсіп кеткендері болды арасында, шын ниетімен неткендер. Сол себептен бұл образ ұсыну арқылы, ашында ешқандай не жоқ. Және де бұл проект болған екен, өзінің мақсаты бар, миссиясы бар. Яғни ислам радикалды, ислам осы ұйыммен күресеміз деп көптеген мемлекеттер шығыс өлкесіне соған бұл айтқан кезде бейтарап свободно кіріп жатыр. Аға, жалпы адам баласы бір алдағы өмірінде бір неден бір тіршілік рахатын табуы мүмкін? Енді байлықтан ба, биліктен бе, білімден бе? Әр адам енді өзінің образын өзі нете береді ғой. Енді бірақ енді атам ғасыр бойы келе жатқан өзіміздің қазақтың, өзіміздің дәстүріміз, исламымыз бар. Мен дәстүр деген кезде исламды бірге айтамын. Еге десеңіз, уже бірге 12 ғасырда уже бір қайнасып кеткен нәрсе бір-бірімен. Біздің қазақтың дәстүрін исламнан бөлек қарауға болмайды ешқашан. Сол себептен енді әр адам үшін бақыт ол өзінің бір тапқан несіне. Біреуге ислам жолында жүріп, тура жолда, жақсы жолда жүріп. Енді бұл образ ретінде айтатын болсақ, бұл ата-ана мен жақсы болған мұсылман, қоғамда жақсы болған мұсылман, бәрім қарым-қатынаста жақсы болған мұсылман, да? А кезінде осы радикалдар осы образды, ең бірінші осы образды бұзуға жұмыс істеді. Кезінде мынадай осындай хадис бар, ғораба дейді, чужой деген, яғни бөтен деген. Осындай хадиске сүйенді, ислам бөтен болып кетті, ислам бөтен болып келді, бөтен болып кетеді. Жұмақта, как туба дерева в раю чужакам деген, сондай хадиспен нетті, сол жерде бөтен деген сөзді алды. Бұдар
көбінеке ол процестер Өзбекстанда болды. Бұдар мұсылман деген қандай? Ол бөтен адам. Ол қоғамнан кеткен адам. Өзімен өзі жеке өмір сүретін адам. Өзін жеке жамаат болып, байтұл амалы несі болып, өзі бөлек болу мәселесін қарастырды. Жалпы мұсылман деген ол қоғаммен бірге болу, мемлекетімен бірге болу, мемлекетіне іргетасын сон қаласып, несіп, соның бір надежный опора дейміз ғой, орысша айтқан кезде. Сондай болуға тырысу керек те. Ешқашан егер исламды мемлекеттен бөлек қарасақ, ол болмайды да. Мұсылман ешқашан мемлекеттен бөлек болмаған тарихта. Тарихта бірге болған. Мысалы, тіпті бөліп тастаған кезде, мысалы, кері процестер жүре бастады. Осы уақытқа дейін суни ілімі бастам, үстем болып келген болса, халифа мемлекеті арқылы, одан кейін Осман империясы, бірақ кейін осы система құдырауылы арқылы көптеген еретикалық ағымдар өзінің ойларын іске асырып кетті қазір уақытта. Ол неден? Ол классикалық сунниттік ілімнің позициясын кетіру арқылы. Ол мемлекеттік позиция кеткеннен кейін ол өзінің позициясын кетіру арқылы осы ілімдер шыға бастады. Ихванул муслимин, кезіндегі мутазалиттер, хараджиттер қазір уақытта қарасаңыздар, тарихта басып тастаған ілімдер болса, қазір уақытта өзінің қырларын көрсетіп жатыр. Асылбек аға, мұсылман бір мәдениетінен дәл қазір біз үйренуге тиіс нәрсе деп нені айтар едіңіз сіз? Мұсылман мәдениетінен дейсіз бе? Енді тарихи мұсылмандық әдептен, исламдық әдептен. Енді мұсылмандық осы уақытқа дейін әлемге не әкелді? Мұсылмандық көптеген жаңалықтар әкелді. Мына алгебраның бәрін алатын болсақ, соның бәрін. Үлкен мұсылмандық ренессанс болды кезінде. Ол қазақ даласында да болды. Әл-Фарабидің, Ибн Синалардың келуін алатын болсақ, Сығанақ бәрін алатын болсақ, үлкен бір керемет дәуір де. Осының бәрін алуға болады. Тіпті Монтгомери «Влияние ислама средневековья в Европу» деген кітабында былай жазады, тіпті мына мәдениетті Европаға ислам әкелді дейді. Яғни тіпті мына кейбіреулер айтады ғой, моншаға барудың, нені барудың бәрін, үлгілерін бәрін мұсылмандар әкелді дейді. Осының бәрін қарайтын болсақ, мұсылмандықтың адамзатқа берері өте көп. Әлде берер өте көпті, соны дұрыс пайдалауымыз керек, дұрыс жерге қоюымыз керек. Әрине, әртүрлі элементтер, сыртқы элементтер, оны болдырмауға тырмысып жатқандар бар. Бірақ біз мұсылманға не керек? Ол дұрыс жүріп, қарым-қатынасы дұрыс, дұрыс нәрсені уағыздап нете берсе, ол жақсылыққа келеді. Мен бірнеше нені айта кетейін, мұсылман деген ол мемлекетінен бірге болу, мемлекетінен бірге өмір сүру. Мұсылман деген ол ата-анасымен, бүкіл қоғаммен жақсы болған адамды айтамыз. Мұсылман деген ол өз дәстүрін құрметтеп, тарихымен бірге болған, және тарихи біздің қазақ даласы анау 8-ші ғасырдан басталып мұсылмандықпен келсе, осыны зерттеу арқылы, осыны нету арқылы көрсету мәселесі. Аға, бір Қазақстан қоғамында бір жалпыға ортақ бір идеология кемшін деген пікір осы көп айтылады, көп жазылады да. Сіздің ше шында да солай ма? Және сіздің ойыңызша бір ол ортақ идея қандай болған дұрыс? Қазақстанға қазір ортақ идея дейсіз бе? Қазір кезінде дәстүрлі ислам не деп айтқан болса, қазір кезде зайырлықты көп айтып жатыр. Зайырлық мемлекет деп. Ол бәрі дұрыс, өте дұрыс нәрсе. Мысалы, иудаизмді өзін алатын болсақ, еврейлерді алатын болсақ, бірнеше ұйымдарға бөлінген. Алты бірнеше ұйымдары бар. Ашкенази, не деп ішінде кете береді. Оны алатын болсақ, бұдар бірақ Израиль мемлекеті деген кезде, сол несін бәрі мұтып кетеді. Бір неретінде шығып кетеді. Зайырлық деген принцип ол, мемлекеттік принцип бұл, яғни управление, яғни мемлекеттік басқару жүйе принципі. Бірақ зайырлық қоғам болу мүмкін емес. Зайырлық принцип, зайырлық мемлекет болу мүмкін. Қоғам әртүрлі болады. Қоғамда әртүрлі мәдениеттер болады, христиандар болады, иудей болады, исламдық болады, не болады, бір атеист болады, әртүрлі болады. Сол себептен бұл біріктіруші принцип ретінде зайырлықты айтса болады қазақта.
Асылбек аға, сіздің бір ұлттың бір рухани мәдениетін көтеруге үндеп жүрген жансыз ғой. Енді оны қалай көтерген жөн дегенде бір сұрақ туады. Қазір қолындағы бір гаджеттермен, ұялы телефондармен бір виртуалды әлемде көбірек өмір сүретін қоғам ғой қазіргі кезде. Сол қоғамның мүшелерін бір рухани тұрғыда қалай байытамыз? Қалай рухын көтереміз? Енді қазір бүкіл не век информационных технологий дейміз, қазір жалпы адамзат екі бағыт алды ғой. Бұл бірінші бағыт искусственный интеллект дейді. Соған қарсы соны жасаймыз деп бағыт алып жатса, екінші бағыт бұл редкоземельный металдарды арғарты, соны табамыз ну, алтынның және алтынның табамыз деген сол екі бағытта ғалым дамып жатыр, иә. Соның несінде виртуалды әлем, технология нең бәрі дамып жатыр. Соның несінде. Бірақ енді қазір уақытта сол жігіттер сол кетпес үшін сол кезінде виртуалды демекші социальный сеть арқылы кезінде кит дегенде болды білесіз, иә, бір балалар өздерін былай неге қиып жатты да, өмірін қиып жатты. Ол элементтер болмау үшін біз асыларынаға да тіпті мысалы көптеген үлкен ғалымдарға да сол виртуалды әлемге кіру керек шығар. Кіріп сол неде де социальный сеттерге көбірек, енді сіздер барсыздар ғой, бірақ көбірек кіріп соны арғаратады деген етіп дұрыс уағыздарды жеткізіп, иә, мынау не уағыздар емес, анау дұрыс мынау дұрыс емес деген уағыз емес, анау мындай мынау мынандай емес, исламның жақсылықтарын айту арқылы, исламның бейбітшілдігінің екенін, исламның ата анамен жақсы болуының мәселесін айту арқылы, исламның қоғамда осындай образдары бар арқылы айту арқылы моральдық эстетикалық созидательный фактор дейміз ғой, осыны арқыру айту арқылы жеткізуді. Бұл исламның орта ғасырда болып кеткен қарама-қайшылықтарын айту мәселесі емес, бұл қазіргі жақсылықтарын айту, соны жеткізу арқылы. Асылбек аға, мен бір енді сізге бір қысқаша сұрақтар қойсам, сіз қысқа жауап берсеңіз. Асылбек аға, әлем қайда бара жатыр қазір? Әлем, мен өзім мақаламда жазып кеттім, әлем неоконсерватизм, неолиберализмға бара жатыр қазір. Консерваттық центрлар қазір Европаны қарап отырсыз, көтеріліп келе жатыр қазір. Мына Липеннің кезінде өзінде бой көтеру, англиканский церковьтің, Европаның Брекситтің бәрін алатын болсақ, мына шығыста болып жатқан нені айтатын болсақ, шығыс өлкесінде болып жатқан процесті алатын болсақ, неоконсерватизм және де неолибералдық элементтердің бірі мен қақтығысы деп ойлаймын. Бір үшінші, төртінші ұрпағыңыздың болашағы үшін алаңдайсыз ба? Әрине алаңдаймын. Әрине алаңдаймын. Ертең осындай кері ағымдар мен мемлекетімді құдырауға түсірмесе екен. Мен мемлекетім Қазақстаным мәңгілік ел дейді ғой, мәңгілік болса екен. Енді мәңгілік деген енді тарихи мәңгілік, иә, нетін айтатын болсақ. Және де осы бейбітшілік Қазақстанда менің ұрпағым өмір сүрсе екен деп соны армандаймын. Соған өзімнің үлесімді қосуға тырысамын. Қазақстан бір осы ғасырдың ортасында қандай ел болады деп ойлайсыз? Осы ғасырдың ортасында мен Қазақстан өркендеген бейбітшіл мемлекет болады деп ойлаймын, иншалла. Неден қорқасыз? Неден қорқамын? Әртүрлі қоғамның бейбітшілігін бұзатын элементтерден қорқам. Әртүрлі бұл болмайтын бір нәрсені көтеру арқылы, мысалы мына Украинаны алайық та, Европаға біргеміз деп ұрандатты да. Шында ешқандай Европаға бірігу процесі болған жоқ. Ассоциация мәселесі болды да ол жерде. Жалған информация арқылы қоғамды бұзу. Осыдан қорқам. Қандай арманыңыз бар? Арманым осы мен алты баланың әкесім, алты балам осы бейбітшіл Қазақстанда өмір сүрсін деген арманым бар. Бәрекелді. Рахмет аға, осылай біздің студиямызға уақыт бөліп келгеніңізге алғыс білдіреміз. Ісіңізге табыс тілейміз, өміріңізге береке тілейміз. Рахмет аға. Сіздерге де рахмет көп. Құрметті көрермендер, осымен бізге бөлінген уақыт өз мәресіне жетті. Естеріңізге сала кетейік, бүгін біздің студиямыздың қадірлі қонағы болған тарих ғылымдарының докторы, Еуразия университеті дінтану кафедрасының профессоры Асылбек Избайыров мырза. Ал бұл жарты сағат жақсымен өткен жарты сағат болды деп үміттенеміз. Аман сау болыңыздар.